Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Шығыс Қазақстан облысында 10 мектеп оқушысынан коронавирус инфекциясы анықталды. Оның 4-теуі шағын мектепте оқитын балалар болса, қалғандары қауіпті кеселді қашықтан білім алып жүріп жұқтырған. Оқушылар арасында коронавирус инфекциясының тіркеліп жатқаны жайлы санитарлық эпидемиолог мамандар мәлімдеді. Кеше ғана Алтай ауданы Парыгин ауылындағы шағын мектепте 2-ші сынып оқушысының індетке шалдыққаны жайлы хабарлаған болатынбыз. Енді коронавирус жұқтырған балалар өзге аудандарда да тіркелген болып шықты. Қазір Көкпекті ауданындағы бір мектеп толықтай карантинге жабылды. Өйткені онда 11-ші сынып оқушысы мен оның сол мектепте мұғалім болып жұмыс істейтін әкесінен инфекция анықталды. Шемонаиха және Алтай аудандарында COVID-19-ға шалдыққан оқушылардың да сыныбы карантинге жабылды. Байланыста болған өзге оқушылардан ауру жұқтыру дерегі әлі анықталмады. Қарым-қатынаста болған адамдар бақылауға алынды. Қашықтан оқып жүріп, коронавирус белгілері анықталған 6 бүлдіршіннің инфекцияны қайдан жұқтырғандары әлі белгісіз. Қашықтықтан оқып, яғни коронавирус инфекциясын жұқтырған оқушылар олар Семей қаласы, Риддер қаласы, Алтай ауданы, Шемонаиха ауданы бар. Олардың қазіргі сәтте енді эпидемиологиялық көрсеткіштерін айта алмаймын, қандай себеппен жұқтырғанын. Қазіргі сәтте оқушылардың барлығы үйде ем алуда, жағдайлары орташа деңгейде. Ауыл шаруашылық министрлігі таратқан ақпаратқа сүйенсек, құс тұмауынан қырылған құстар саны бойынша Қостанай облысы көш бастап тұр. Өңірде індеттен өлген қанаттылардың саны 111 мыңнан асқан. Оның 110 мыңы арқалық құс фабрикасына тиесілі. Ал облыстық ветеринария басқармасы ондай мәлімет қолдарында жоқ екенін айтады. Бір анығы, қанаттылардың жаппай өліміне құс тұмауы себеп. Сараптама қорытындысы соны көрсетті. Сондықтан арқалық құс фабрикасында бүгіннен бастап карантин енгізіледі. Енді кәсіпорынның өнімі сыртқа шығарылмайды. Шамамен 20 күн мұнда жаппай заразсыздандыру және вакцинациялау жұмыстары жүргізіледі. Кеше облысқа қосымша 347 мың дана вакцина жеткізілді. Құс фабрикасына іргелес жатқан елді мекендер, олар буферлік аймақтар болады. Оның 25 шақырымға дейінгі, одан ар жағында 50 шақырымға дейінгі жерлерде бақылау аймақтар болады. Соған тиісінше жұмыстар, вакцинациялар жасалынады. Ертіс өңірінде індет тараған елді мекендерде үй құстарын жою жұмыстары қолға алынды. Қазіргі уақытта Тереңкөл ауданы Трофимовка ауылы тұрғындарының қанаттылары жойылып жатыр. Бұл ауылда карантин 2 күн бұрын жарияланды. Ветеринарлық заңнамаға сәйкес қаз тауықтар арнайы пеште жағылуы тиіс. Бүгінгі таңда ошақта бірнеше ветеринарлық топ жұмыс істеп жатыр. Шектеу шаралары шеңберінде елді мекеннің айналасы жыртылып, дезинфекциялық бекет қойылды. Мамандар құстарды аулап, жағу жұмыстарын бірнеше күн ішінде аяқтайды. Карантин режимі 21 күн бойы сақталады. Тереңкөл ауылында үй құстарына екпе салу жұмыстары жүргізілген. Осы уақытқа дейін 28 мыңнан астам вакцинациядан өтті. Павлодар облысының Железин және Тереңкөл аудандарында індет ошақтары анықталған. Әзірге эпидемиологиялық жағдай тұрақты. 300 бастай ұстады, қазір біраз дағы ұстаймыз. Сондықтан жағамыз солар түгін. Утилизация жасаймыз түгеліне. Ауылға түгел хабарландық, что құстар түгел қам болу болсын, ешқандай құстарға қораға жоламасын. 1800 бас Трайымқа өз аумағында Жаңғырыс округ бойынша 2600 бас құс бар. Сол қара түгел вакцина жасалды, аймақтарда қаралып жатыр, тексеріп қарап отырамыз. Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауының тарауына байланысты күзгі аң аулау маусымы тоқтатылуы мүмкін. Негізінен ол 5-ші қыркүйектен басталып, құстар жылы жаққа ұшып кеткенге дейін созылады. Аймақта қанаттылар қырылып жатқан кезде жабайы қоныс аударатын құстар инфекция тасымалдаушы болуы мүмкін. Сондықтан ветеринария басқармасының мамандары экология министрлігіне аңшылыққа тыйым салу мәселесін қарастыруды сұрап арнайы хат жолдады. При охоте, значит, өте қауіпті. Құстармен қатар аңшыларда індетті жұқтырып алуы мүмкін. Тіпті ауылға да тарап кету ықтимал. Сондықтан осындай шешімге келіп, аңшылық маусымын тоқтату туралы министрлікке сауал жолдадық. Әзірге жауабын күтіп отырмыз. Құс тұмауы өршіп тұрған солтүстік Қазақстан облысында қанаттыларды вакцинациялау жұмыстары басталды. Бүгінгі күнге дейін ветеринарлар
75 мыңнан астам құсқа екпе қойып үлгерген. Қауіпті індет табылған 18 елді мекен қазір карантинге жабық тұр. Тақырыпты осы өңірдегі әріптесім Самат Қайырден сабақтасын. Тобылжан Уәлиев екінші жыл қатарынан құс өсірумен айналысады. Бұл көктемде 3,5 мыңнан астам қаздың балапанын ресейден сатып әкелген. Көрші Бескөл ауылында құс тұмауының ошағы табылған соң азамат қанаттыларына бірден вакцинация жасатып жатыр. Енді ана жағалай неде птичий грипп болады. Сосын ана ветру жоқ обращать етіп, олар келіп істеді вакцинация. Оңды ауырған жоқ, ауырмай істетіп алдық. Сол енді өлмеу үшін істетесің ғой. Өңірде қазір ветеринар дәрігерлердің жұмысы қызды. Қауіпті кеселден үрейленген жергілікті халық жаппай үй құстарына індетке қарсы екпе қойдыртып жатыр. Большинство это кто имеет большое количество это птиц. Тұрғындар бізге келіп арыз жазуларға жет. Кейін біз сол өтініштер бойынша шақыртуларға барамыз. Қазір күніне 8-9 шақырту түседі. Олар яғни 100-деп мыңдап құс өсіріп жатқан азаматтар. Бір құтыда шамамен 200 доза болады. Бірақ екпе қаз үйрекпен тауыққа әртүрлі мөлшерде беріледі. Өңірге республикалық қордан 873 мың доза вакцина жеткізілді. Бүгінгі күнге дейін ол 75 200 бас құсқа қойылды. По области по состоянию на 1 сентября. Облыста 1 қыркүйектегі санақ бойынша 5 200 000 бас қанатты бар. Қазір буферлік аумақта орналасқан ауылдардағы үй құстарына вакцина қойылып жатыр. Айта кету қажет, вакцина отандық, яғни екпе қойылған құстар Алтай бойына бұл ауруға шалдықпайды. Жарты жылдан кейін бұл жұмыстарды қайта жүргізу керек. Ол үшін министрлікке өтініш жасайтын боламыз. Мамандардың айтуы бойынша өңірде бүгінгі күнге дейін 108 мың қанатты қырылған, оның 14 мыңы жекеменшік иелерінің үй құсы болса, қалғаны фабрикаларға тиесілі. Соңғы 2 күнде аймақта құс тұмауының ошағы анықталған жаңа елді мекендер тіркелмеді. Самат Қайырденұлы, Түлген Иманов, солтүстік Қазақстан облысы, Хабар 24. Ақмола облысында құс тұмауына қарсы екпе егу шарасы басталды. Өңірге ауыл шаруашылығы министрлігінен 510 мың вакцина мөлшер келіп түсті. Ветеринар мамандар бұл жұмысты ең алдымен солтүстік Қазақстан, Қостанай облыстарына шекаралас аймақтар мен жабайы құстар мекендейтін өзен гүлдерге жақын елді мекендерде жүргізеді. Бүгінгі таңда құс тұмауы Шойындыкөл ауылында ғана расталған. Ал ауру белгілері анықталған өзге 6 аудан бойынша сараптамалық зерттеу жүріп жатыр. Оның қорытындысы ертең дайын болуы тиіс. Көкшетау қаласы бойынша және осы төңіректе құс өлу дерегі тіркелген жоқ. Ол жөнінде әр міне екінші Көкшетау Краснояр-дан күнделікті деректер жинап отырамыз және вет сол жердің ветеринарлық дәрігерлері күнделікті ахуалды біліп отырады. Шығыс Қазақстан облысындағы автокөлік жолдарының сапасы сын көтермейді. Биыл өңірдегі жолдарды жөндеуге қазынадан 194 миллиард 700 миллион теңге бөлінді. Қаржының 41 миллиардқа жуығы облыстық маңыздағы жолдарды қалпына келтіруге жұмсалады. Бірақ кейбір бағыт бойынша жұмыстың сапасы көңіл көншітпейді. Жол активтер ұлттық сапа орталығының мәліметі бойынша мердігер мекемелер бекітілген жобадан жиі ауытқиды. Салдарынан жөнделген жол келер жылы шұрық тесік болып шыға келеді. Шығыстағы жол сапасын тілшіміз Олжас Керейхан зертхана мамандармен бірге көріп қайтты. Бұл соңғы 20 жылда жөндеу көрмеген Шеменайха-Большая-Речка жолы 20 шақырым болатын. Бұл жолға орта жөндеу биыл тамыз айында басталды. Ол үшін облыс бюджетінен 468 миллион теңге бөлінді. Мердігер жұмыстың кеш басталуын тендердің өте жай өткізілуімен байланыстырады. Кесте бойынша қазан айының соңында аяқталуы тиіс. Бүгінге дейін 10 шақырымға жуық жерге асфальт төселді. Басты талап сапа. Алынған керінді жертқадаға апарып, тығыздалу коэффициентімен суға қанығу мөлшерін анықтаймыз. Бұл жолда орташа жөндеу жұмысы болғандықтан сметада жалпы қалыңдық көрсетілмеген. Сондықтан тек қалыңдығы асфальт бетонның тексерілмейді. Тығыздығы және суға қанығу мөлшерін анықтаймыз. Тек суға төзімі ғана емес, бірнеше параметр бойынша тексеріледі. Яғни әрбір жолды салғанда немесе жөндегенде бастапқы жолда барлығы көрсетіледі. Мердігер сол талап бойынша орындауға міндетті. Жол активтер ұлттық сапа орталығының мамандары сол бойынша тексереді. 0 1,5
екі жарым. Қайта тексеру жол тегістілігін нормаға сай қайтадан түзетілгенін көрсетті. Жалпы биыл 807 тексеріске шықтық. Ондағы жалпы облыс жолында. Оның ішінде республикада бар, жергілікті жолдарда бар. 1242 сынама алынды, оның 368-і нормаға сай екені анықталды. Қалған материалдар нормаға сай емес. Ол бойынша және өзіміздің хат жазып, тапсырыс беруші өкілдері бәрін ескертілді. Тапсырыс берушілер ескертілген соң мердігерге анықталған кемшілікті түзеттіруге міндетті. Ол үшін белгілі бір мерзім беріледі. Екінші тексеру, екінші сытықтарды асфальтпен неметкен, оларды біз айтқан нәрселерін түзеп отырамыз. Түзеп отырмас үшін жобаны негізге алу шарт, бірақ облыста кейбір ауылдардың арасындағы жолдарда негізде қалмаған. Қазір облыстағы автокөлік жолдарының 60%-ден астамының жағдайы қанағаттанарлық деп бағаланып отыр. Жыл сайын оның 200-300 шақырымы ғана әртүрлі дәрежедегі жөндеуден өтеді. Ал еліміздің автомобиль комитеті осы өңірдегі жолдарды 2025 жылға дейін тақтайдай тексету талабын қойып отыр. Жалпы өңірде 12 мың шақырымнан астам автомобиль жолы бар. Дегенмен биыл аймақта 668 шақырым жол жөнделді. Басым бөлігі ауданаралық бағыттар. Ал ауылдардың арасындағы жолдар болашақтың үлесінде. Екінші мағыналы былай второстепенный жолдар дейді. Сондай жолдар қалып жатыр елді мекендерге баратын. Оларда енді келешекте кезең-кезеңмен бюджеттің қаражатқа байланысты жөндеуге тырысамыз. Жоспарда бар олар. Жоспарда бар, жолдарда жұмыс бастау қаражатқа байланысты болмақ. Ал мердігерлер биылғы жобаларды соғысып аяқтауға міндетті. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, Хабар 24. Алматы облысы Еңбекшіқазақ ауданындағы Ават ауылының да көшелері сын көтермейді. Жазда ауылда мемлекеттік Ақбұлақ бағдарламасы аясында орталықтандырылған су жүйесі жүргізілді. Алайда көшелерге тартылған су құбырлары дұрыс көмілмеген. Жұмыс сапасына көңілдері толмаған ауыл тұрғындарының шағымын тілшіміз Алмас Сәдуақас тыңдап қайтты. Мына жол белгісінің сиқы қандай болса, Ават ауылындағы ішкі көшелер де апатты жағдайда. Өйткені көп жылдан бері көшелер жөнделмейді, ал жөнделген күннің өзінде де сапасы сын көтермейді. Ават ауылының тұрғыны Алымжан Айсаров көлік жөндеумен айналысады. Үйінің ауласы бұзылған көліктерден босамайды. Өйткені ауылдағы темір тұлпарлар кедір бұдыр көп көшелердің кесірінен жиі бұзылады. Көлікті жасау үшін 30 мың теңгеге қосалқы бөлшектерін сатып алдым. Қазір ауыстырамын. Осы жолмен күнде жүреміз. Жол сапасыздығынан көлікті жиі бұзылады. Садуақасов көшесінің тұрғындары үшін жол сапасы өзекті мәселеге айналғалы қашан. Жылда асфальт төселінеді деп күтеді. Жауын жауса болды, көшедегі батпақтан аяқ алып жүре алмайсыз дейді жергілікті халық. Жаңбыр жауын болса, мына жолда жүре алмайсыз. Бала шаға бар енді, кішкентай балдар. Мектепке барып жатқан балдар бар, солар жүре алмайды. Ал күн шығып мына болса, осы топырақ болып, аяқ киімдері, киім, шалбалдар топырақ болып қайтып келеді. Биыл ауылға орталықтандырылған ауыз су жүйесі жүргізіліп, құбырлар тартылды. Бірақ құрылысты бастаған мердігер мекеменің жұмысы тиянақсыз, шұңқырлар мен арықтар дұрыс көмілмеген. Ал жергілікті әкімдік өкілдері болса, жұмыс толық аяқталып біткен жоқ деп ақталды. Қазір қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Олар толық аяқталып біткен жоқ. Қосымша 5 көше жөнделді. Десе де биыл асфальт ауылдағы бір ғана Абай көшесіне төселіпті. Оның өзі жоқа салынған. Бір жылдың өзіне шыдас беру екіталай дейді тұрғындар. Жалпы биыл Еңбекшіқазақ ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасы аясында жергілікті маңызы бар 46 жолдың 27-сі жөнделіп біткен. Ал ауыл ішіндегі 24 көше ағымдағы жөндеуді талап етеді. Жалпы күре жолдарды қалпына келтіру жұмыстарына 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Алмас Садуақас, Нұрдәулет Жақсыбаев, Хабар 24, Алматы облысы. Маңғыстау облысындағы Аташ ауылында құрылысшылар жол салу кезінде газ құбырының үстінен асфальт төсеп жіберген. Олардың олқылығы әлеуметтік желіде қызу талқыға түсті. Бүгін осы жағдайға байланысты Түпқараған ауданының әкімдігі түсінік берді. Кеше кешкілік ауыл ішіндегі жол салушылар ортада тұрған газ құбырына қарамастан асфальт төсеп жіберген. Ал ол кезде жұмысшы бригадасын бақылайтын жауапты азаматтар үйлеріне кетіп қалған. Газ құбырын қорғау аймағына жататын 5 жерді қалдырып, кету туралы әкімдіктің алдын ала ескертуіне қарамастан мердігер мекеме тарапынан өрескел қателікке жол берілген. Арада бірер сағат өткен бойда айыпты компания түнделетіп төселген асфальт жабындысын қайта алып тастады.
мекеме кеткен қателіктер үшін жауапкершілікті толығымен өз мойын отыр. Аталған жағдайды қалпына келтіру мекеме тарапынан жүргізілетін болады. Сондай-ақ Қазтрансгаз бесінің аталған техникалық шарттарына сәйкес газ құрылады. Ауылішілік жолталған бөлігін асфальттау газ құрылғаннан кейін жүргізілетін ескерткіміз келеді. Бүгін елімізде өлім жазасы ресми түрде алынып тасталды. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы тұрақты өкілі Қайрат Омаров жазаның бұл түрін жоюға бағытталған азаматтық және саяси құқықтар туралы халықаралық пактіге екінші факультативтік хаттамаға қол қойды. Еліміздің сыртқы істер министрлігі өкілдерінің айтуынша енді құжатты еліміздің парламенті ратификациялауы тиіс. Ратификациялау кезінде екінші факультативтік хаттаманың екінші бабының бірінші тармағына сәйкес біздің ел әскери сипаттағы неғұрлым ауыр қылмыстар жасаудағы кінәсін мойындағаннан кейін соғыс уақытында өлім жазасын қолдануды көздейтін жалғыз ескертпе жасай алады. Қазақстанның конституциясының 15-ші бабының екінші тармағына сәйкес өлім жазасы соғыс уақытында жасалған қылмыстар, сондай-ақ террористік қылмыстар үшін ең ауыр жаза ретінде заңмен белгіленеді. Тиісінше хаттаманың күшіне ену үшін негізгі заңға тиісті түзетулер мен елдің ұлттық заңнамасына өзгерістер енгізуіміз қажет. Премьер-министр Асқар Мамин Түркістан облысына жұмыс сапарымен барып, балық саласын дамыту жөнінде семинар кеңес өткізді. Жиынға қатысушылар шаруашылықтың қазіргі ахуалы мен дамуы жөнінде әңгіме қозғады. Кездесуден кейін үкімет басшысы өңірді аралап, су тасқыны салдарынан зардап шеккен елді мекендердегі құрылыс жұмыстарымен танысты. Соңғы 5 жылда елімізде балық өндірісі едәуір артып, өнім көлемі 10 мың тоннаға жетті. Ішкі нарықты отандық балықпен қамту бойынша жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Үкімет тарапынан бұл бағытта бұрын соңды болмаған шаралар қабылданып, кәсіпкерлерге қолдау көрсетілуде. Бүгінгі семинардың басты мақсаты осы. Біріншіден, мына саланың әлеуеті өте зор. Сондықтан да біз мына әлеуетін одан да әрі дамытуымыз керек. Мен сіз есіңізге сала кетейін, президент өз жолдауында балық шаруашылығының саласына аса назар аудару керек екенін айтқан болатын. Негізінде, егер біз былтырғы нәтижелерін қарайтын болсақ, біз былтыр 42,5 мың тонна балық ауладық, және 7,5 мың тонна балық өсірдік. 30 мың тонна жылына экспортталынады. Сала мамандарының айтуынша, елде балық шаруашылығының болашағы зор, себебі Қазақстанда оған қажетті су қоймалары жеткілікті. Басқа мемлекеттермен салыстырғанда айтып өтетін болсақ, Қырғызстан, Өзбекстанмен салыстырғанда біздің потенциалымыз жоғары. Өйткені бізде өзен көл судары көп, мысалға Қазақстанның өзінде ғана 47 мың өзен көл бар. Сонымыз әрбір көлде 5 тоннадан балық өсіретін болсаңыз, сіз есептейбіз қанша тонна балық өсіруге болатындығын. Қазіргі таңда әлемдік деңгейде балық аулағаннан гөрі балық өсірген өте көп, өте жоғары нәтиже көрсетіп отыр. Аталған мақсаттарды орындау үшін бірқатар заңнаманы өзгерту қажет. Сондықтан жыл соңына дейін салық, су, жер кодекстеріне түзету енгізіледі. Нәтижесінде балық өсіру кезінде табиғи артықшылықтарды тиімді пайдалану, шығындарды азайтуға және өнімнің бағасын төмендетуге мүмкіндік пайда болады. Алдағы 3-4 жылда біз балық өндірісін 60 тоннаға дейін жеткізуді көздеп отырмыз. Ал болашақта бұл көрсеткіш 300 мың тоннаға жетеді деген сенімдеміз. Ол үшін көп жұмыс атқару қажет. Өзіміз орналасқан аудан тұрғындарын өндіріске тарту керек. Айта кетейік, былтыр біз тек 7 мың тонна балық өсірдік. Үкімет басшысы сапар барысында бірнеше аудан тұрғындарымен кездесіп, Өргебас және Фердоуси ауылдарындағы қираған үйлерді қалпына келтіру жұмыстарымен танысты. Сонымен қатар Мырзакент кентінде су тасқын салдарынан зардап шеккен елді мекендерінің 500 отбасына арналған жаңа шағын ауданның құрылысын көріп қайтты. Дариға Ташенова, Саид Исмаилов, Хабар 24. Атырау мұнай өңдеу зауыты Қазмұнайгаз акционерлік қоғамымен бірлесіп бірқатар эко жобаны қолға алған. Зауытта тазарту құрылғыларын жаңартумен қатар булану алаңдарын рекультивациялауда жолға қойылды. Сонымен қатар зауыттан жылына 10 мың тонна оттегі шығарылады. Қала іргесіндегі Сасықсай булану алқаптарына судың 70% қалалық ағындардан, ал 30% Атырау мұнай өңдеу зауытынан келеді. Өзінен келетін ағынды суды барынша тазарту мақсатында Атырау мұнай өңдеу зауыты тазалық жобасын қолға алған. Конечный итог нашего проекта
Все наши стоки. Қазіргі уақытта тазарту құрылғыларын қайта жаңғырту бойынша жобалау іздестіру жұмыстары жүргізілуде. Жоба аяқталғаннан кейін зауыттан булану алаңдарына төгілетін су көлемі 50%-ке қысқарады. Ал жайық өзенінен алынатын су мөлшері 30%-ке азаяды. Жобаны 2023 жылдың соңында аяқтау жоспарланып отыр. Зауытта ауқымды жаңарту кезеңінде салынған азот қондырғысы арқылы да ауа сапасы жақсартылуда. Бұл қондырғымен атмосферадан алынған ауа екіге бөлінеді. Яғни техникалық азот және оттегі. Зауыт азотты өндірістік мақсатқа пайдаланса, оттегі атмосфераға шығарылады. Атырау мұнай өңдеу зауытындағы азот қондырғысы 80 мыңнан астам ағашы бар, орманға тең оттегі мөлшерін шығарады. Данный кислород мы анализировали в независимой лаборатории в городе Урал. Мұнай өңдеу зауытынан шығатын оттегі көлемі 10 мың тоннаны құрайды. Оның тазалық дәрежесі шамамен 100%-ке жетеді. Аймақтағы ауа сапасының жақсаруына оның әсері мол. Атырау мұнай өңдеу зауыты сағат сайын онлайн режимде санитарлық қорғау аймағындағы ауа сапасы туралы деректерді Қазгидрометке және қаланың электрондық табулаларына жіберіп отырады. Сол арқылы қаланың әрбір тұрғыны зауыт аумағындағы атмосфералық ауаны сипаттайтын экологиялық көрсеткіштерді көре алады. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Хабар 24, Атырау. Қазмұнайгаз бен Эйр Астана компанияларын жекешелендіру науқаны кейінге шегерілді. Бұған себеп әлемдік биржадағы тұрақсыздық. Бұл туралы бүгін Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қорының өкілдері хабарлады. Пандемияның жаһандық экономикаға тигізген кері әсеріне байланысты ұлттық компания акцияларын әзірі сатпау жөнінде шешім қабылдады. Олардың IPO-сы тек 2022 жылы өткізіледі. Жыл соңына дейін Қазақтелекомның 10% еншісі қор нарығына шығарылады. Сөйтіп ұлттық оператор квазимемлекеттік деп есептелмейтін болады. Дегенмен стратегиялық басқару пакеті Самұрық Қазынада қала береді, деді қор өкілі. Бұдан дейін біз жекешелендіру мерзімін кейінге шегеру туралы айтқан болатын. Біз соған макроэкономикалық жағдай және қор биржаларындағы жағдайын нашарлауы басты себеп болды. Соңғы уақытта жағдайын сәл жақсаруы байқалады, биржалары тұрақтала бастады. Инвестициялық белсенділік өсінде. Сондықтан қор 2023 жылдың соңына дейін ірі активтерін жекешелендіруге дайындаудың белсенді кезіне көшуін жоспарлап отыр. Атырау облысына қарасты Құлсары қаласында екі балабақша жабылып қалды. Ғимараттар осыдан 2 жыл бұрын ғана пайдалануға берілген. Құрылысы сапасыз жүргізілгендіктен қабырғалары қақырап, едендері түсіп кеткен. Әрқайсысы 290 орындық екі нысанға 1 миллиард 128 миллион теңге жұмсалған. Балабақшалар мұнай компаниясының демеушілігімен салынған еді. Қазір қыруар қаражат кеткен қос нысан қаңырап тұр. Қала басшылығы қателіктің әуел баста жобалаудан кеткенін айтады. Бірақ нақты қай тараптың кінәлі екені белгісіз. Жергілікті билік тексеріс жүргізіп жатыр. Олар құрылыстағы ақауға кім жауапты екенін анықтауы тиіс. Жылдан жылға қайталануына қарағанда биылғы несі ұлғайып кетті. Бұл уже жеңіл желпі жөндеуге келмейді. Шағымдандық. Мердігер мекеме келіп жасады. Жөндеу жұмыстарын бірақ қайталап тұр. Жобалау жұмыстарын жүргізілген кезде қателіктер кеткен. Кім жөндейді? Оны енді алдағы уақытта жобалау сметалық құжаттар жасалықталады. Құжаттамалар содан кейін белгілі болады. Алматыда тәуелсіз өмір мектебі жобасы іске қосылды. Бағдарлама мүмкіндігі шектеулі жандардың қорқынышымен өзіне деген сенімсіздігін жеңуге, әлеуметке бейімделуіне ықпал етуі тиіс. Арнайы курстан өткен алғашқы түлектермен тілшіміз жүздесіп қайтты. Лунара Таубалдиева тәуелсіз өмір мектебі жобасының алғашқы түлектерінің бірі. Алатаудың бөктерінде орналасқан пансионатқа келгеніне бір апта болыпты. 4 жыл бұрын жол апатына ұшыраған Лунара бүгінде арбаға таңылып бірінші топ мүгедегі болып қалған. Мүмкіндігін шектелген соң қоғамда өзіңді толыққанды сезіну қиын, дейді ол. Жасқану ол, оныңген ішінде ойды сыртқа шығару, шығарып айту мен үшін өте қиын. Тәуелсіз өмір мектебі жобасының мақсаты осындай жандардың қорқынышы мен сенімсіздігін жоюға, өз бетінше өмір сүруге үйрету, яғни әлеуметтік ортаға бейімдеу. Мұнда оларға бір апта бойы тренингтер, семинарлар, шеберлік сабақтар өтеді. Әлеуметтік құқықтар жайлы кеңестер беріледі. Ал тәлімгерлердің өздері де осындай қиындықты басынан өткізген азаматтар. Әдетте біз қоғамнан, мемлекеттен барлық дүниенің қолжетімді болғанын талап етеміз. Ал көп жағдайда мәселе өзімізде екенін ұмытып кетеміз. Ең алдымен біздер ішкі кедергілерімізді жеңіп, өзгеге жалтақтамай, өз бетімізше өмір сүруге үйренуіміз керек.
Тәуелсіз өмір мектебі қалалық республикалық әлеуметтік жобалар байқауында бірнеше мәрте жүлде алған. Сондықтан бұл игі бастаманы қалалық әлеуметтік әл-ауқат басқармасы қолдап отыр. Жобаға қатысушылардың білім алуы, тұратын орны мен тамақтары да тегін. Қалалық бюджеттен 30 миллионнан асам қаражат бөлінді. Бұл деген тренингтердің, әлеуметтік жұмыскерлердің жалақыларын төлеуге және де осы азаматтарға керекті құрал жабдықтарды алуға жұмсалады. Бір апталық курс соңында қатысушыларға ортаға шығып өз ойларын, тілектерін жазуға мүмкіндік берілді. Лунара алдыңғы қатарда отырғанымен алғашқы болып шығуға қысылды. Дегенмен жалғыз өзі жасыл түсті таңдап жылы лебізін жеткізді. Бұндай мектеп біз сияқты адамдарға өте қажет, сенімділік пайда болады, өзің дұрыс шешім қабылдай аласың, өзіңе деген батылдық пайда болады. Көп деген мағлұматтарды алуға болады. Тәуелсіз өмір мектебі жобасы бойынша жыл соңына дейін 60-тан астам адамды оқыту көзделуде. Алуа Махамбет, Әбен Нарымбаев, хабар 24 Алматыдан. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм, амандықта қайта жүздескенше.